Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге мен, бұл Бега. Бүгін мен өзімнің інімнің аккаунтына толық обзор түсіретін боламын. Бұл менің інімнің аккаунты. Қазір мына рекламаларды алып тастайық. Менің інімнің сеті осындай: қызыл штаны ангела бар, талай нәрсе бар, көп нәрсе бар. Сообщение келген екен, мені ала берейік. Ең бірінші біз персонажға кіреміз. Персонажда Скайлер, Алок, Камил, сынақа, сынақа, сынақа. Міне, Алок бар, мынау бар, мынау бар, мынау бар, бәрі фул. Мыналар онша прокачка етілмеген екен. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11 персонаж жоқ, қалған бәрі бар. Енді қазір бала персонаж киіп алайық. Складта, бұл інімнің складында не бар екен? Дино бар, сосын мына олд наборы да бар, мынау бар және Макларен наборы бар. Бас киімнен мынау, мынау, мынау бар, бәрі ашылған мынада. Осы, осы, осы және осы. Бізде мына бас киім бар оның інімнің аккаунтында. Ол бірінші джекпот, ең олд нәрсе, ең бірінші джекпот. Міне, қараңыздар, осы бар. Бұл пропусктар. Енді осы нәрселер, мынау, мынау, осының бәрі бар, бәрі алынған. Былай өткіземін жай, өздеріңіз өз көре бересіздер ғой. Енді мына көз болсам, бірдеңелерден әйтеуір мынау бар, черный клоун деген аты. Саянара Бойдың маскасы бар, қараңыздар. Мынау бар, Саянара Бой көрсетейін. Міне, сарығы. Мынау бір бандана болса, бірдеңе бар. Мынау бар, мынау пропуск, мынау, мынау, мынау. Жақсылап қараңыздар, бәрі бар. Бұл не, бірдеңе екен мынау. Сосын мына клоун да бар, мынау пропуск. Пропуск, пропуск емес екен, осы бар. Міне, жай жай өткіземін, өздеріңіз көріңіздер, жақсылап қараңыздар. Міне, қалай, қанша көп нәрселер бар екенін. Міне, бұл сақал бар, ақ сақал, қараңыздар. Міне, мынау, мынау, бәрі бар. Ал мына жерде макияждан мынау, басынан шешіп тастайын қазір. В общем, кеттік. Мынау бар макияж, мынау, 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 мынау және мынау. Және енді киімдерден мынау киім, мынау киім бар, мынау киім, мынау киім бар, мынау киім, осылар, қараңыздар. Мынау бар, дәл осы, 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 қараңыздар. Екен болса, бізде мына киім бар, қараңыздар, қандай жақсы, әдемі киім. Міне, мынау да бар, көріп тұрғандарыңыздай. Мына бір жынды футболка бар, футболкалар бар. Жай өтетін боламын, өздеріңіз көретін боласыздар. Міне, және болса мына адамның үстіне киетін теңдегі ұқсам бірдеңе тұр, сондайлар да бар. Көп нәрсе бар бұл аккаунтта, прокачанный, аямай салған. Жақсылап қараңыздар. Мына екі футболка бар, мына дене бар, качок дене, қараңыздар жақсылап. Бірақ водолазка жоқ. Енді астына мынау бар, мынау, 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 қараңыздар. Қазір қызыл штаны ангеласы да бар. Міне, қызыл штаны ангела, қараңыздар, қараңыздар. Қазір және бірдеңе бар, қазір өтіп кеткенге ұқсаймын. Иә, ол шала бар. Сосын мына пуховый штаны бар, мына бір шортик бар, сосын жазовый штаны бар. Осылар ғой. Аяқ киімдерде, міне, онша көрсететін ештеңелер жоқ. Осы бар, осы. Міне, тапочка бар, шлепка дей ма. Сосын мыналар бар, мынау, мынау, мынау. Ақ кроссовки бар, мына кроссовки, мына кроссовки, қайсы бір керек? Коллекциядан енді қараңыздар, міне, осы рюкзак бар, өте әдемі. Мына рюкзак бар, пополнение ға берілген. Мына рюкзак та бар. Міне, қараңыздар, мына рюкзак бар, мынау рюкзак бар, Саянара бойының рюкзактары бар, өте көп рюкзактар бар. Қараңыздар, мыналар бар, осылар бар, мынау бар, осылар. Енді лутбокс, осылар бірдеңе. Содан қараңыздар, не не нәрселер бар екенін. Осындай нәрселер бар. Парашюттан мынау, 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 сосын солай далее, далее. Скайджет жоқ. Осындай бір тақтайша. Сосын, міне, мынау бар, жасап қараңыздар. Мыналар да бар, әдемі, өте әдемі. Эмоциядан қараңыздар, міне, Саянара бойдікі бар, бояқты бар және Саянара бой, және Саянара бой. Сосын мынау «Лучи любви» деген бар, «Что за» деген бар, «За что» деген. Сосын дәл осы Джига біздің ауылда тек қана дәл осы аккаунтта ғана бар, біздің ауылда басқа ешкімде жоқ. Өте олд эмоция. Мынау лол бар, Ф Ф Ф Л Ф Л Ф 2021 бар, мынау бар, «Выход на сцену» және Саянара бой бар, «Вперед» бар, «Ла Каса де Папе» бар, «Танец песиком», песиком бар, мынау «Перерыв на чаек» бар, кунг фу бар, «Глотай мою пыл» бар, селфи бар. Және қараңыздар, бұл селфи өте, өте редкий нәрсе, өте олд эмоция. Трон бар және «Цветы любви» бар. Сосын «Ходячий игрок», мынау, короче, өстіп көрсете беремін. Міне, дәл осы эмоцияда біздің ауылда осы ағаның аккаунтта бар, басқа ешкімде жоқ. Өте олд, өте олд деп айтып жатыр, бірақ мен білмеймін енді. Және осылар, короче, міне, осы эмоциялар. Қараңдар, сальто бар, міне, тряска, дискотека бар, бір бірдеңе, бірдеңе, осы, осы, осы пропусктікі, міне, мынау. Және привет бар, ең зор привет, ең ол. Сосын осылар ғана бар. Мыналарды көрсетіп кете салайын, былай өздеріңіз көре бересіздер. Профилінде дәл осы. Қараңдар, міне, екінші сезонның аватары, өте трешерлер қойып жүретін аватар осы аккаунтта бар. Өте олд бұл деген, бұл аккаунт өте олд аккаунт. Фондардан да дәл солай, дәл солай, бірақ бірінші пропуск сыйақылар жоқ, өкінішке орай. Бірақ оның орнына өте қызық басқа нәрселер бар. Музыкасын осы өкінішті, ал былайша ашып жасаймын. Кейін ағастыратын екен, осындай нәрселер бар екен. Осындай көп нәрсе бар. Наборлардан осы, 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 осы наборлар бар екен. Енді оружие көреміз. Оружие, оружиядан қараңыздар, міне, өте жақсы. Мынау, қателеспесем, бұл инкубаторда болған. Сосын мынау бар, катаклизм, өте жақсы. Мынақалар, мынақалар, АК «Ледяной дракон» алтыншы уровень ге дейін тарқалған, М14, сосын Скар, абсолютный тиран бар екен, элемент воды деген бар екен. Сондай грозадан жақсы бір бар. Короче, не фамасқа мынау X8, А94, аук, плазма, парафал. Мына екеуінде жоқ әлі. Винтовкадан СС осындай бір жақсы истерика деген бар. СВД жоқ, бірақ оның орнына ястреб бар. Ешқандай мақасы жоқ екен, бірақ атрибуты АК-ға да жоқ. Пулеметтан М249 деген осындай нақа бар. М60-қа болса, дәл осы бар, Гордқа жоқ. ПП-дан қараңыздар, мына UMP бар, Трешер ойнайды осы UMP-мен. М5-тан бұл Инкубатордікі, қателеспесем. Осы нәрселер бар. VSS-тен дәл осы. М40-тың, міне, флеш, бурной флеш деген бар екен. Сосын мынау да не ол, емес, точно 90, дәл осындай, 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 осындай. Короче, не осындай, осы 26, осы жақсы. Қандай CG 15 дегенге де скин бар екен. Даже Томпсонға скин бар, бірақ ешқандай атрибуты жоқ. Дробаштан, өзінің дробашта дәл осы бар, инкубатордікі болса керек. Мынау бар, мынау, мынау. Спас 12 болса, оған мына скин, осы бар. Ал двухстволка нәрсеме жоқ екен, оның орнына мынақа уақытша бар екен. Кинетический дробашта снайперден корявка бар, двойной урон, минус точность. Баретка бар, бірақ оның да нақасы жоқ екен. Диглдан осы бар, мынадан мынау бар, мынадан мынау бар, мынадан 1500. Осы жақсы, менің өзімде жоқ екен. Оның орнына дәл осы не керек екен? Ближний бойға осындай бір олдовский, бір айтуға енді ол екен. Сковородка бар, мынау, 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 мынау бар екен. Парангтан мынау, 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 мынау бар екен. Битадан мынау, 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 мынау және мына екеуі және мынау үшеуі бар екен. Міне, енді қараңыздар, катанадан қандай әдемі катана. Эффект жоқ екен бұлда, мұнда кішкене эффект бар екен, бұлда көп эффект бар екен, бірақ осы жақ мынаған ұқсайды. Касадан осы бар, сосын міне осы бар. Көріп тұрғандарыңыздай, екі каса бар. Кулактан бір кулак бар, пылающий кулак дейді. Гранатадан осындай 22 граната бар екен. Может, өтіп кете салайын. Опа, мынау бір олд болған уақытында жақсылап қараңыздар. Стенкадан осы стенка бар, десант из бездны деген. Сосын мынау олд па, олд емес па, есімде емес. Мынау бар, мынау, мынау, мынау олд, өте олд осы. Мынау бар, мынау, мынау, осылар бар. Мынау пропускқа шыққан, пропуск, пополнение шыққан. Осыларға, осылар бар, другой жерден ештеңе жоқ. Мыналарды айналдырып жіберейік, ештеңе түскен жоқ, көріп тұрғанымыздай. Бұл түскен бұл. Егер дәл осыған бір активный болсаңыздар, дәл осы видеоның астына мен дәл осы аккаунтпен рейтингта ойнайтын боламын, рейтингтен бояқ алып көретін боламыз, егер нормальный актив жиналса дәл осы видеоның астынан. Бәріне рахмет, сау болыңыздар.